Биылғы қыркүйек айында Алматы облысының Талдықорғанға көшіп барғанына 20 жыл болады, Алла бұйырса. Бұл үлкен бір ұлы көш сияқты болды, ұлы көш деуге болады. Өйткені үлкен тарихы бар Алматы облысы, Алматы қаласының дәл ортасында үлкен ана Қонаев атамыз отырған үлкен үйден көшіп Талдықорған қаласына барды. Сол кезде осы көшті ұйымдастырып, басы-қасында жүріп, ұйымдастырушылардың бірі мәдениет басқармасы болғандықтан мен соның басы-қасында болдым. Көшетін кезде Алматы қаласы жақсылап шығарып салды. Осы көшті қарсы алуға Талдықорған қаласы, ол кезде қаланың әкімі Жылқайдаров мырза, әкім орынбасары кім Күләш Нағатаевна болды. Солар және Рахмет Рыздыкович мәдениет басқармасының бастығы сол қаланың бәрі жиналып, сол жерде көшті қабылдауға дайындалып жатты. Ұлы көштің басын бастадық. Облыстың әкімі Құлмаханов мырза жанындағы өзінің орынбасарларымен бәрі отырып, ең алдында жаңағы Қазақстан Республикасының үлкен туыменен Алматы облысының өзінің туы бар, және Нұр Отан партиясының туы бар, не соларды алдына қойып, көштің басын бастап, Талдықорған қарай бет алдық. Сөйтіп, түске қарай Талдықорған қаласына келдік. Талдықорған қаласының бүткіл жұртшылығы көшеге шығып, қол соғып, қол бұлғап, жалауларын желбіретіп, анау Жансүгіров атындағы мәдениет үйінің алдында неше түрлі ансамбльдер бар ғой біздің Талдықорғанда. Міне солар шығып биіменен қарсы алып, қуаныш, бір жақсылық келе жатқандай халық Талдықорған қаласы өте жақсы қарсы алды. Міне сөйтіп Талдықорған қаласына көшіп келдік. Ұлы көш солай болды. Талдықорған қаласының қиыншылығы өте үлкен болды. Өйткені үйлердің өздеріңіз білесіздер, үйлердің бәрі құлап, үңірейген терезелер, көшеде адам жоқ, жарық жоқ, жылу жоқ, халықтың бір үміті үзілген кез болатын сол. Сондай бір үлкен қиыншылықта тұрды. Адамның өміріне не керек? Жылу керек, тамақ керек, жарық керек. Міне осы үшеуі болмай тұрса қалай адамдарда болады? Міне сол біз көшіп барған кезде бір үлкен үміт күткендей болды халық. Міне ойлайым, бүгінгі күні сол халықтың үміті ақталған сияқты, ақталды деп те айтуға болады. Ең бірінші сол бұрыннан қойылған мәселе халыққа қысқа дейін жылу беру. Осы Талдықорған қаласының халқының бойына жылу бару үшін үйдің бәріне жылу беру керек, жылы су беру керек, және жарық барлық Талдықорған қаласының бұрыш бұрышында жарық жұмыс істеп тұру керек деген мақсат қойылды. Сол мақсат орындалды да. Сол бірінші алғашқы жылдар қиын болса да, қиналса да, жаңағыдай халықтың жағдайын жасауға тырысты. Талдықорған қаласындағы мәдениет ошақтарының бәрі қирап, оларда да жылу жоқ. Жағдайлары қиын, дер кезінде жалақыларын ала алмай, бір өзі аз ғантай ғана жалақыларын да уақытында ала алмай қиналып жүрді. Өте қатты қиналды, оны көзім көрді. Ал енді бұл жерде айтпай кетуге болмайды. Сол қандай қиыншылық болса да, сол өнер ұжымдарын таратпай ұстап отырған Бекен Римов атындағы театрымыздың басшылары, сол жердегі актерлар, мысалы айтатын болсақ, сол кезде директор болып отырған Сағындық Жұмаділді айтуға болады. Оның еңбегі өте зор. Қатты қиналса да, халықты таратпай, әртістерді әлгі базар-базарға жібермей, шамаларының келгенше ұстап отырған оларға мен үлкен рахмет айтамын. Жас қыздарды, жас актерлардың бәрін тәрбиелеп, ешқайда шығармай, шашуын шығармай, жақсылық болады күтіңдер деп сол театрды ұстап қалды. Жылу болмаса да олар репетицияға барып, спектакльдерін беріп отырған екен. Ол сондай қиыншылық болды. Сол кезде облыс әкімі Амандық Ғаббасович бар, бәрі жиналып, сол бірінші мәдениеттен бастау керек, осы мәдениет ошақтарын жөндеп қалпына келтіру керек деп, сол мәдениет үйін театрда ең бірінші күрделі жөндеуге қойды.
әкімшіліктің артында галерея бар ғой қазіргі. Міне сол галерея ескі ғимарат еді. Соны күрделі жөндеуден өткізіп, облыс әкіміне кіріп жатып, Амандық Ғаббасович бізді қорғап, біздің сөзімізді сөйлеп, соны біз галерея етіп аштық. Алматы облысының әкімінің галереясы деген ат қойып, сол күрделі жөндеуден Амандық Ғаббасовичпен ақылдасып отырып, барлығын жасадық. И сол ненің Ілияс Жансүгіров атындағы мәдениет үйі театр ремонттан біткеннен кейін, галерея біткеннен кейін бізге елбасы келді. Сол кезде президентіміз Нұрсұлтан Әбішевич келіп, осындай алдында келіп кеткенде 14 апрель күні келіп, екі облыс басын жинап, орталығы Талдықорған болады деп Бекен Римі театрында жасады ғой. Сол кездегі көргеніменен кейінгі келгенін ол кісі айтып кетті. Қандай үлкен өзгеріс. Мінекей осындай бір-екі жылдың ішінде барлығын жасап, көтеріп, мінекей галерея ашып атырсындар, рахмет деп осы ризашылығын білдіріп кетті. Енді айта кететін бір үлкен қиыншылық, Алматы қаласынан Адырна ансамблі, Сазген ансамблі, Алтынай би тобы, сонан кейін әншілер кім Алматыны қиғысы келеді? Келгісі келмеді. Шақырдық, үйді де берді, жағдайын жасаймыз, келіндер дедік. Келетіндер келді, кейбіреулер келіп тұрып, қайтадан қайтып кетті. Оның кейін әншілер жинау өте қиын болды. Ең қиынды мен үшін сол болды. Әнші мықты болу керек. Енді бұрынғы әнші болып жүргендерге де рахмет, оған ештеңке айта алмаймын. Бірақ та бұл үлкен филармония болғаннан кейін халықтың алдында профессионалдар, мықты әншілер, халық әртістері болу керек, заслуженный әртістер болу керек. Міне соларды жинадық. Ең қызығы, ең қиыны біздің қиын деген сөздер шығады. Олардың бәріне киім керек қой, билеу үшін де киім керек, сахналық киімдер керек, әншілерге де киім керек, оларға аппаратура керек. Ал енді мына біздің Жансүгіров мәдениетінде ондай дүниелер жоқ. Соны жасау керек, оған ақша керек. Сол баяғы әкімнің алдына кіріп, жалынып, жалбыранып, анаған керек, мынаған керек деп әйтеуір, бірақ сонда да тауып берді ақшаны. Сол жердегенді айтпасам тағы да болмайды. Кім Атлас Ілиясовна тігінші бар. Соған жалынып, қарызға тіккізіп, ең алғаш, ең қиыншылығы сол болды. Қанша биге костюмдер, қанша әншілерге костюм тіккіздік. Және сахналық киім деген білесіңдер, өте қиын. Өте қымбат оның үстінде. Солардың барлығын жалынып, бірде әйтеуір кейін төлейміз деп сатып, барлық әншілерге киім тіккіздік, бишілерге де киім тіккіздік. Бүткіл оркестрлардың барлығына жаңадан киім тіккізді. Сондай қиыншылықтардан өтіп, Алла деп шындығын айтса, әкімге кіріп енді отыра бермейік, біз бармыз. Құрып кеткен жоқпыз, қайтадан құрылдық. Адырна да құрылды, Сазгенде, Мұқан Төлебаев оркестрі де, әншілеріміз де жаңалды. Енді біз қалаға барып көрсетейік Алматыға деп, Алматыға үлкен концертпен бардық, оны көрсеттік. Оның кейін үлкен айтыс өткіздік, оған да жер-жерден елдер келді. Біздің ана театрымыздың да қандай өзгергенін, мәдениетінің қалай өзгергенінің барлығын келіп, мынау керемет екен деп, басқа облыстарға біз шынын айту керек үлгі болдық. Соның кейін Москваға жіберді 2003 жылы. Москва облысының мәдениет күндері болды, соған барып, біз өнерімізді, костюмдерімізді қандай болатынын көрсеттік. Оның кейін Оңтүстік Кореяға барып, фестивальға қатысып. Енді өзіңіз ойлаңыз, 2001 жыл қайтадан құрылдық, 3 жылдың ішінде тікемізден тік тұрып, жаңағыдай дүниелерді шет елдерге де барып, өзімізге де көрсетіп, бар екенімізді көрсеттік. Бұл үлкен қиыншылықтан өткеннен кейінгі әңгіме. Алғашқы 3 жылдың үшінде жаңағыдай өзгеріс болып атса, одан бері 20 жылда қалай өзгереді? Бұл бір керемет таң ғажайып, қиял ғажайып ертегі сияқты.
қазір бұрынғы, осыдан 20 жыл бұрынғы Талдықорған мен бүгінгі Талдықорғанды салыстыруға болмайды. Жасалып жатқан дүние көп, күннен күнге жарқырап келеді. Мен енді ойлаймын, халық көбейсе, ол Талдықорған жақсы болған. Халық ол жерден көшіп кетсе, ол жақсылық емес. Ал енді барлық жастар сол Талдықорғанға жиналып жатыр. Ал жастар үшін барлық жағдайлар жасалынып жатыр. Ендеше Талдықорғанның болашағы өте үлкен, өте зор. Қанымжан Шотбайқызы Сұлтанқұлова Райымбек ауданы Нарынқол ауылында 1946 жылы дүниеге келген. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық институтының физика-математика мамандығын тәмамдаған. 20 жыл ұстаздық қызмет атқарды. 1999-2004 жылы Алматы облысы мәдениет басқармасының басшысы болған. Зейнеткер, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, құрмет белгісінің иегері, Қазақстан Республикасы оқуысының үздігі, Талғар Райымбек аудандарының құрметті азаматы. Биылғы жылы үлкен екі мереке тұр. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы менен біздің Талдықорған қаласын Алматы облысының орталығына көшіп баруының 20 жылдығы бекер емес деп ойлаймын. Жетісу жұртын осы мерекемен құттықтаймын. Сізбен біз 90 жылдың басында өте бір қиын кезді басымыздан кешірдік. Талдықорған қаласында да қиын жағдайлар болды. Бірақ соның бәрі артта қалып, болашақтан үмітіміз үзбейік, тек қана жақсылық болсын. Әрбір отбасына жақсылық тілеймін. Әрбір отбасында кем дегенде 10 баладан болсын. Сол балалардың басында баспанасы болсын, алдында асы болсын, жанында папасы мен мамасы, әжесі болсын, атасы болсын. Тек қана жақсылық тілеймін. Көктемнің мына мерекесі жарқырап шыққан күніндей өмірлеріңіз жылы, шуақты болсын.